Атырау Астрахан автомагистралының 140 шақырымы пайдалануға берілді. Жалпы ұзындығы 277 шақырым болатын күре жол Атырау қаласымен үш ауданның 12 елді мекен Ресей шекарасымен байланыстырады. Жолшылар алғашқы аяз түскенге дейін қалған 132 шақырым жолдың беткі қабатын төсейміз деп отыр. Жолда 6 автомобиль көпірі, 60 су өткізу құбыры салынған. Осы заманғы озық технологияға негізделген жол құрылысы қатаң бақылауда. Сапа орталығы құрылыс басталғалы 500-ге жоқ тексеріс ұйымдастырып, 2000-дай құрылыс материалынан сынама алған. Жұмыс барысында жалпы общий айтқанда где-то 9%-на дейін кейбір материалдар, кейбір жаңа осына төсемдердің жеке участкілері сәйкес келмейтін болған техникалық талаптарға. Бірақ енді осы күнге дейін осы мердігер үйім өз несінен сол бұзушылықтар қайттан қалпына келтіріліп, бүгінгі күнде жолдың сапасы талаптарға сәйкес келеді.